Быйыл өңірді абаттандыруға шамамен 2 миллиард теңге бөлінді. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен жиында айтылды. Бұл қаражат спорт алаңдарын салуға да бағытталған. Алайда кейбір аудандар жобалық сметалық құжаттарын тапсырмаған. Бұл абаттандыру жұмыстарын тежеуі мүмкін. Облыс аумағында мыңнан астам спорт алаңдары бар, бірақ қыста олар жұмыс істемейді. Жыл сайын олардың сапасы төмендеп келеді. Осы ретте өңір басшысы жауапты органдардың жұмысын сынға алды. Стадиондар тек жазға арналған ғана болуы дұрыс емес. Қыста да адамдар сол жерде спортпен шұғылдануы керек. Егер оларға ешкім қарамаса, біз неге 300-400 миллион теңге береміз? Елді мекендердегі көшелер мен аулалардың санитарлық жағдайы да көңіл көншітпейді. Жиында жыл сайын қаражат бөлінсе де, абаттандыру алға баспай тұрғаны айтылды. Бұдан басқа қоқыс мәселесі бар. Қазір стихиялық полигондарды жою біртіндеп шешілуде. Ең маңызды мәселе елді мекен аумақтарындағы стихиялық қоқыстарды жою болып қала береді. Маған берілген есептерге сәйкес барлық полигондар жойылады. Өткен жылы 389 стихиялық полигон жойылған. Мәселені шешу үшін ұйымдар мен кәсіпкерлік нысандарды тарту қажет, сондай-ақ тұрғындардың да жауапкершілікті сезінген абзал. Бұл жағдайда үгіт-насихат шараларының алар орны зор. Абаттандыру айлығы аясында мейрамхана, дүкен ұстайтын тағы басқа кәсіпкерлер ауласын тазартып, бұл іс шараға белсенді қатысуға шақыру керек. Бізде аялдамалар үнемі жарнамалармен жабыстырылады, оларды алып тастау керек, ілінетін жазулар мен әртүрлі хабарландыруларда болмауы керек. Отырыста қала ішіндегі жолдардың сапасына қатысты мәселе қозғалды. 2 жыл бұрын жөнделген жолдардың ізі қазір шұрық тесікке айналған. Облыс әкімінің айтуынша, жиектерді, ағын суларды тазарту жұмыстары тиісті деңгейде жүргізілмейді. Кеңес қорытындысы бойынша өңір басшысы санитарлық тазалау және абаттандыру жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Сұлтан Сәрсенбайқызы, Айгерім Бекенова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.